Өзгеде ақпараттар. Облыстағы білім беру жүйесін дамытуға қатысты брифинг өтті. Кездесуде педагогтардың біліктілігін арттыру, ережелердегі өзгерістер айтылып, ерекшеліктері талқыланды. Облыстағы білім беру саласындағы ең өзекті мәселе ерекше білім беру қажеттіліктері бар балаларға қатысты. Осы мақсатта инклюзивті жүйені дамыту шарт. То есть приоритетное значение имеет создание. Ерекше балаларды білім беру ортасына қосу үшін жағдай жасау маңызды. Бүгінгі таңда облыста ерекше қажеттіліктері бар 10896 бала тұрады. Оның 2340 мектеп жасына дейінгі және 8556 мектеп жасындағы. Балаларды бейімдеу үшін 26 арнай білім беру ұйымдары жұмыс істейді. Облыстың барлық мектептерінде инклюзивті оқыту үшін жағдайлар жасалды. 2025 жылға дейін облыс орталығында тағы бір психологиялық, медициналық, педагогикалық комиссия мен Алтай қаласында Самар және Ақжар ауылдарында түзету кабинеттері ашылады. Дегенмен жалпы білім беру сапасын арттыруға көп көңіл бөлінет. Ол үшін педагогтардың біліктілігін үнемі арттырып отыру қажет. Педагог статус заңына енді, бұл жаңағы мерзім. Соған байланысты әрине біліктілікті арттыру жүйесінде де Қазақстан Республикасы бойынша, яғни біздің ұлттық өрлеу орталығы біліктілікті арттыру бойынша да біраз жұмысына өзгерістер енді. Оның біріншісі, яғни 175-ші министр, оқу ағарту министрлігінің бұйрығына енгізілді, жаңалықтар енгізілді, бұл жөнінде айтып өтуге болады. Тек қана сауалнама диагностикасы жүргізілсе алдын ала, қазіргі таңда, яғни сапалы да және де сандық талдаулар өткізілмек, және де осы бағдарламаларды, біліктілікті арттыру бағдарламаларын әзірлеуде міндетті түрде жаңағы МАДО дейміз, яғни оқушылардың, білім алушылардың біліктілігін мониторингтеу, солардың жетістіктеріне байланысты және мәліметтерге сүйене отырып, білім беру бағдарламалары әзірленеді. Брифингте қоғамды қызықтыратын өзге де мәселелер көтерілді. Солардың бірі қонақ отбасы бағдарламасы. Білім басқармасының басшысы бастаманың негізгі талаптары туралы сөз қозғады. Бағдарлама бойынша қазақ тілін үйренуге ниетті баланы қабылдаушы отбасы мүшелері 3 адамнан аспау керек. Егер бұл жанұяда тек ер балалар болса, мұнда ұл балалар жіберіледі. Қыз балаларға да қатысты талап сондай. Қабылдаушы тарапқа қойылатын негізгі талаптардың бірі қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Сондықтан жанұялардың әлеуметтік жағдайы да ескеріледі. Гигиеналық талаптардың сақталуы да басты назарда. Бұл ретте қабылдаушы отбасына нақты міндеттер қойылады, олармен түрлі тренингтер жүргізіліп, кеңестер ұсынылады. Инесса Чернышованың айтуынша, қазір заңгерлер осы бағытта барлық мәселелерді пысықтап жатыр. Алда қабылдаушы тарап пен ата-аналардың арасында келісімшарт жасалады деп жоспарлануда. Фатима Тілеханқызы, Гүлден Айдарқызы, Анна Котсерова, Алтай, ақпарат.